Ассаламу алейкум, қадірлі қалайық. Эфирде мәртебелі тіл қабар, қабарымыздың қонағы Зібасар Жұмағали. Облыстық мәдениет тілдерді дамыту басқармасының ішіндегі аномастика бөлімінің басшысы болып қызмет атқарады. Бізбен Зібасар екеуміз аномастика мәселесі төңірегінде біраз әңгімелерді қозғап келеміз. Бүгінгі күні бірінші сауалым былай болса. Жалпы аномастика жүйесі біздегі жай күйі қазір қалай өңірімізде осыдан бастасақ. Өйткені көп нәрсе, көп өзгеріс осы аномастикаға байланысты екенін менің көзіме әбден жетті. Жер су атаулары, оны тәуелсіздігімізге сай өзгерту, топонимикасын ескеріп, қайтадан қалпына келтіру, осының барлығы өңір халқының тұрғындарының көңіл күйіне әсер етеді екен. Көңіл күйіне әсер етіп, олардың жақсы еңбек етуіне, кеңсесінің биік болуына басын көтеріп жүруіне осы жер суаттарының атауының өзгеруі көп серпін беріп жатыр. Облысымызда бірқатар жұмыстар атқарылуда. Осы аномастикалық жұмыстарға қатысты, тіл саясатына қатысты бірқатар жұмыстар жүргізілді. Мемлекет басшысының арнайы тапсырмасына сәйкес біртіндеп жүргізіліп келе жатыр. Осы облысымыздағы жер су атаулары, яғни идеологиялық тұрғыдан ескірген немесе мән мағынасын жоғалтқан атаулар, сонымен қатар тек қана елді мекендер емес, сонымен қатар мына көшелер және білім беру ұйымдары объектілер дейміз, барлығы ұлттық танымға жақын атаулармен сол жергілікті тұрғындардың немесе ұжымның жаңағы ұсыныстары негізінде біртіндеп өзгертілуде, яғни қазіргі таңдағы өзіміздің ұлттық танымға жақын атаулармен өзгертілуде деп айтуға болады. Бұл жерде ең бастысы заңдылық, яғни арнайы заңдарымыз бар. Осы жұмыстар жүргізу барысында оның ішінде мысалы айтатын болсақ, әкімшілік аумақтық құрылыс туралы заң, немесе осы әкімшілік аумақтық құрылыс құрамдас бөліктерін өзгерту кезінде халықтың пікірін ескеру қағидасы. Бұл жерде ең бастысы сол жергілікті тұрғындардың ауыл болсын, мысалы қаланың тұрғындары болсын, барлығының пікірлерін ескеру қағидасында жүзеге асады. Яғни сол тұрғындардың өздерінің ұсыныстары негізінде. Жалпы жылдан жылға бір ілгерілеу, қарқын алу байқала ма? Қарқын алу байқалады. Себебі енді қазіргі таңда айтатын болсақ, 1991 жылдан бастап бүгінгі таңға дейін 110 елді мекен атауы өзгертілді. 2000-ға жуық көшенің атауы өзгертілді. Одан кейін 200-дің астында жаңағы объектілердің атаулары өзгертілді. Оның ішінде сол мысалға тарихи тұлғалардың есімдері берілді. Яғни осы еліміздің тәуелсіздігіміздің нығаюына үлесін қосқан осы ірі жаңағы тарихи тұлғалар болсын, мәдениет қайраткерлері болсын, ақын жазушыларымыз болсын, жаңағы Ұлы Отан соғысының ардагерлері болсын, барлығына да дерлік осылай ұлықталуда. Жалпы осы оқушыларға болсын, жастарға болсын үлгі болатындай. Әсіресе мына атауларды өзгерту демекші, әсіресе жаңадан салынған мектеп сияқты нысандарға тарихи тұлғалардың, батырларымыздың есімдерін берген оқушылардың, жастардың рухының өсуіне көп септігін тигізіп жатыр. Өйткені оны мына өнерден байқауға болады. Сол мектепке қатысты бір мектептің өзінің әнұраны айтылып, жақсы шығармалар жазып сөйтіп жатқанын байқап қаламыз. Оның барлығы жаңа мастика ықпал етіп отыр. Енді жаңа бір екі заңды айттың ғой, әсіресе тұрғындардың, халықтың пікірін, көзқарасын ескереміз, сондай қағида бар деп. Енді менің келесі сауалым осы тармақты қамтитын сияқты. Аномастика мәселесінде қазіргі күнде сіздердің жұмыстарыңызға кедергі не нәрсе, қандай нәрселер алдыңыздан көбіне кедергі болып шығады? Бұл жерде енді кедергі деп айту қиындау шығар. Себебі деген ешкімді міндеттемейді.
ол атауын өзгертуге қатысты. Бірақ, мысалы, кейбір, әр адам өзінің пікірі бар ғой. Мысалы, адамдар әр түрлі, тұрғындар әр түрлі. Солар, мысалы, кейбірде, мысалы, жаңағы атауына қатысты өздерінің пікірлерін білдіріп жатады, яғни қарсымыз деген мысалы. Бірақ та оның барлығы ұсынылған атауға қатысты. Мысалы, неге мынандай атау бермеске, неге мынандай басқаша, былай неге атамасқа деген бағытта сол жерде кейбір тұрғындар енді өзара сол талқылауға салады, содан кейін барлығы бір ауыз шешімге келіп, сол жергілікті атқарушы органдар арқылы біздерге ұсыныс жолдайды, жаңағы экономикалық комиссияға. Кейде жаңағы сонау патша заманғы кеңес одағы кезінен қалған біздің мына тәуелсіздік еліміздің келбеті мүлдем сай келмейтін сол кезіндегі помещик па, көпес па, тағы есімдер болады ғой адам аттар, аты ма, фамилиясы ма, тіпті мағынасы жоқ бір нашар аттар мағынасын іздесең, осындайлардан айырылмай біз соған үйреніп қалдық, құжатымыз сонда жүреді деп, балалығымыз өтті деп айтатын пікірлерді болып қалады ғой. Оларды өзгертіп түсіндірудің өзі біраз күшейтетін шығар. Енді бүгінгі таңда осы басқарманың тарапынан әлеуметтік тапсырыс есебімізден жобаларымыз бар. Ол яғни қоғамдық пікір көшбасшыларын тарта отырып осы Бәйтерек ауданы, Бөрлі, Теректі аудандарына мысалы Дос Көшім ағамызбен келіп сол ауылдарды жыл сайын осы 5-ші жыл қатарынан әр ауылдың тұрғындарымен кездестіріп оның ішінде жаңа жергілікті қоғамдастық мүшелері бар сол тұрғындармен кездесіп ақпараттық насихаттық жұмыстар жүргізудеміз. Яғни осы атауға қатысты болсын, жалпы тіл саясатына қатысты түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Онымен қатар әлеуметтік зерттеулер жүргізудеміз. Биыл осы ағымдағы жылы осы 50 елді мекенді қамтыған осы 3500-ден астам респондент қамтылған әлеуметтік зерттеу жүргіздік. Оның ішінде сол қорытындыға сәйкес қазіргі таңда 87% көрсетіп отыр, яғни жергілікті тұрғындар, сол ауылдың тұрғындары, яғни қарсы емес. Олардың осы өздерінің жаңағы ұстанымдары сондай, яғни мен қарсымын деген пікір көп емес. Және мына іс қағаздарын жүргізуде, жеке енді үйіне қатысты әзірлік жаңағы төлемдері бар, басқа-басқа көлігіне қатысты, ол ауылдың, көшенің аты өзгергеннен оларға ықпал етпейді ғой ешқандай. Иә, дұрыс айтасыз, ықпал етпейді. Көбіне осы қарсы білдіретін, яғни осы көшелеріне қатысты, үйінің құжаттарына қатысты болсын. Содан шығатады кейде. Иә, мысалы өздерінің шаруашылықтарына қатысты болсын, мысалы соған құжаттарын өзгертеміз бе деген сұрақ мазалайды. Сол себепті де олар біздерге жаңағы сауал қояды, мысалы біздерге ертең шығын болмай ма дегендей. Бірақ қазір барлығы автоматтандырылған, яғни ақпараттық жүйеге біріздендірілген, жалпы осы мекен жай болсын, барлық осы техникалық құжаттары болсын, осы тұрғын үй болсын, жылжымайтын мүліктердің барлығын, сондықтан да ешқандай бұл жерде қаржылық шығын әр тұрғыннан шықпайды. Яғни мемлекеттік бюджетке де ешқандай шығын көзделмеген, бұл жерде ешқандай барлығы осы ақпараттық жүйенің негізінде өзгертіледі. Бәрі ескерілген. Қараңызшы, мысалға Бәйтерек ауыстырылғанына бір саусақпен санарлықтай уақыт өтті ғой, жылдар, да? 5 жыл өтті. Иә, 5 жыл өтті. Бірақ 5 жылдың өзінде бұрынғының зеленый болғаны ұмытылып бара жатыр. Ұмытылып та қалды. Қазір бәрі де Бәйтерек ауданы деп айтады. Кәдімгі сіңісіп кетті осындай. Осындай өзгерістер жақсы ғой. Енді өзімен бір сөйлескенде, өткенде көргенде бірге аралап та қайттық. Қалаң іргесіндегі Тіреукен мекеніндегі ауылдағы ат өзгеріп Байуанс деген керемет аталды. Оның алдында жаңағы Теректінің ауданының Новопавловка аталып келген ауылын Құмақсай деп атадық. Және айтып отырсыз, Ақжайықтың Бударинне ұсыныс түсіп жатыр, бастау деген ат керемет, Ақжайықтың бір бастау өзеннің көзіндей деп, қайнар көзіндей деп. Осы жаңалықтарды айтсақ, Байғонысқа тоқталсақ,
Енді Түрекен ауылдық округы, Байқоныс ауылдық округы ол өзгертілді. Бұл мәселе осы 3 жылдан бері көтеріліп келатыр. Яғни сол жергілікті тұрғындардың өздері ұсыныстары негізінде біздің басқарма осы қайта-қайта жаңағындай ұсыныс жолдап, онымен қатар сол ауылдың тұрғындары бүкіл аулаларды аралап, солардың пікірлерін ескеріп, яғни жаңағы өздері сауалнама өткізген. Сол сауалнама нәтижесінде жаңағы қоғамдастық жиналысы өткізіп, оны аудандық мәслихат пен әкімдік қолдап, біздерге ономастикалық комиссия ұсыныс жолдады. Және де сонымен қатар ауыл тұрғындары осы көптен бері жазылып көтеріліп келатыр. Сол ауылдың кісілері біздерге былайша айтқанда қайта-қайта келіп, осы мәселе не болады, біздер жиналыс өткіздік, сауалнама өткіздік, халықтың өзінің тілеуі, ұсынысы осы деп. Сосын соған сәйкес, заңға сәйкес тиісті шешімдер қабылданды. Ауылдың атауы өзгертілді. Осы арада Серік деген бір үлкен кісіні тыңдап алайықшы. Сол ауылдың адамы, жаңа сен айтып отырған ауылды аралап, жаңа түсіндіру дейме, түсіндіру емес, қол жинейді, дауыс жинейді. Сол мәселемен айналысқан екен. Айтар пікірін тыңдап алсақ. Байқоңыс ауылын өзгерту үшін енді көп еңбек сіңді, жаңғыз мен емес, біраз кісілер болды. Бірінші де өткізе алмадық, кеңес жинай алмадық, кеңестің мүшелері жинай алмадық. Осының екіншіде енді біз ана спискін алып, сайлаудың спискі береді сайлауға. Сол спискі көше бой сайдың қажы көшеге үйге кіріп, қарсысың ба, жаңаға кім қарсы, кім қарсы емес. Үй жағалап жұрдық. Қазір көшеге бір-бір кісіден жіберіп, үй жағалап, қолдарын қойып, телефонын жаздадық тұсына. Жаңағы. Солай бәріне адық. Осын іштеңе айтқан жоқ қыз бізде деген. Түрек сұрадық кім за бітті. Ешқандай агитация іштеңе болған жоқ. Қазір кісіге кім. Білейік мүненесін деп. Содан біздерді осын мың кісі за болды, 300 адам қарсы болды. Содан кейін кеңес жиналып, 41 адам кеңес жинады. Мында клубқа жиналып, клубта есін жаңағы екеуін ұсындығы. Біреуі Байқоңыс, біреуі деген жаңағы Жерұйық. Енді жастар кішкене Жерұйықты білгізмейді, енді Байқоңысқа тоқтап, бір ауыздан қол көтеріп бере біле. Осы Байқоңыс атауы, на байланысты не айтқан бар едіңіз, керемет атауы ғой, маған естіген бойда бірден ұнады. Иә, керемет атау, енді сол ауылдың жаңағы берекелі ауыл болсын, жаңағы сол жерде мекендеген халықтары, жаңағы қоныстары бай болсын, жақсы болсын деген бағытта. Және ауыл өсіп жатыр екен. Жаңа мектеп, екі мектеп салынған, көшелер салынып жатыр, түзеліп жатыр, жақсы үйлер, әдемі. Иә, қазіргі таңда біз осы биыл ағымдағы жылы осы Бәйтерек ауданының ауылдарын барлығын аралаған болатынбыз. Осы Дос Көшім ағамыз келгенде, сонда қазіргі таңда бүкіл ауылына, яғни жол тартылған. Ондай енді бұл баяғыдан бері сол кезіндегі заманның өзінде салынбаған жолдар осы тәуелсіздіктің арқасында салынып отыр. Қазір ауылдарға барсаңыз, жарыққа дейін орнатып қойған көшелеріне. Е, түнде жанып тұрады. Ауылдың ішіне жол төсеп жатыр. Мәдениет үйлерінің барлығын жақсы жөндеп қойған. Сондықтан да ол жақтың ауылдарының жасалып жатқан жұмыстар өте қуантарлық жағдай. Әңгімеміздің ауаны басқаға ауыспай тұрып, осы Байқоңысқа байланысты сіздердің басқарманың тапсырысымен бейне ролик түсірдік қой. Сонда қарап алсақ, ауыл тұрғындары сөйлеп, жаңа мақтанышпен айтады. Жер судың аты, тарихтың қаты.
тәуелсіз еліміздің өзіндік келбетіне сай өңіріміздегі жер су атауларын топонимикалық тарихи ерекшеліктерін ескеріп, бұрынғы қалпына келтіру, не болмаса жаңаша атау жолға қойылды. Тарихи, мәдени және бүгінгі уақыт талабына сай келмейтін, яки патшалық кеңестік кезеңгі саясаттан туған атаулардан арылу жұмысы жүріп жатыр. Осы орайда Батыс Қазақстан облысы әкімдігінің 2023 жылдың 31 мамырдағы 124 қаулысы және Батыс Қазақстан облыстық мәслихатының 2023 жыл 31 мамырдағы 3-3 шешімінің негізінде Теректі ауданының Новопавловка ауылы Құмақсай ауылы деп қайта аталды. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысы әкімдігінің 2023 жыл 27 қазандағы 252 қаулысы және Батыс Қазақстан облыстық мәслихатының 2023 жыл 27 қазандағы 7-3 шешімі негізінде Бәйтерек ауданының Бәйтерек ауылдық округі, Байғоныс ауылдық округі, Трекин ауылы Байғоныс ауылы деп өзгертілді. Қашамаға бұл атаулар қалай беру керек, ескі атаулар. Бұлар ескі атаулар, менің білуімше, баяғы патша заманнан келатқан атаулар. Сондықтан жаңа өзгеріс, қоғамда болып атқан өзгеріс, жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Соған байланысты бұл атау енді Байғоныс деп айтып тұрған еліміз бай, қуатты болсын. Қонысымыз жаңа қонысқа жаңа серпін береді. Жастарға да, үлкендерге де жаңа өзіміздің Қазақстанның болашағы туралы тағы да бір жақсы серпін береді деп ойлаймын. Бүгінгі таңда облыстық ономастикалық комиссияның қарауына Ақжайық ауданының Бударин елді мекенін бастау деп атауға және Орал қаласының 13 көшесінің атауын өзгертуге ұсыныс түскен. Енді бұл өте дұрыс шешім ғой. Енді еліміз Қазақстан болғасын, қазағымыз атымызға сай барлық елді мекен, жер суаттарының барлығы да қазақша болса, тіптен тамаша. Қазақша атқа ие болған елдің жастардың да, үлкендердің де, кішкентайлардың да рухы көтеріліп, әрдайым биіктеп отыр деп ойлаймын. Өңірдегі елді мекендер мен көше атауларын мемлекетіміздің келбетіне сай қылу бүгінге міндет, ертеңге аманат. Енді алдағы жоспарларыңызда, бұдарында 2023 жылда өзінің күнтізбесін түгесіп келеді. 2024 түр бір ой жоспарларыңызды айтуға бола ма? Ой жоспар дегенде, қазіргі таңда осы ономастикалық жұмыстарды жүргізуге уақытша тоқтатылыс жарияланды. Себебі мына жаңағы жоғарыда айтып өткендей заңдарға өзгерістер енгізіліп жатыр. Және де президент әкімшілігі бекітетін тарихи тұлғалардың өзектендіру жұмысына байланысты біздерде жаңағыдай уақытша тоқтатылыс жарияланды. Қаншаға? Нақты айтылған жоқ, үнді, бірақ қазір барлық жаңағы заңдарды нақтыланып, қабылданып, күшіне енгеннен кейін жұмысты жалғастырамыз. Ол заңдар қаталырақ болатын шығар деп ойлаймын. Мына жұмыста ілгерілеу үшін. Солай болады деп күтесің бе өзің, бірақ қандай үміт бар көңілде? Қазіргі заңдарыңыз ыңғайлы ма? Осы жүргізуге арасында кейде бірдеңе жетіспейтіндей, айы мына жері күшті болса, неге біз деген сияқты бір болады ғой кейбірде. Заң солқылдап тұрады. Заң солқылдап тұрған жоқ, енді сол қазіргі жүргізіліп отырған енді реформаларға, әкім жалпы тек қана ономастикаға емес, жалпы осы әкімшілік реформалар жүргізіліп отыр ғой елімізде. Соған байланысты өзгертіліп жатыр деп есептеймін. Тек қана ономастикаға байланысты емес. Иә. Соған байланысты деп есептейміз, бірақ нақты мынандай болады дегенде оны айта алмаймын да. Дегенмен үміт етеміз, мен де қарапайым тілші азамат ретінде бір жақсылықтан үміттенсің ғой. Өйткені біз бұдан бөлек бізде өңірімізді айтып отырмыз ғой. Аудандарды, ауылдарды, ал қаншама үлкен облыс орталықтары бар да, Павлодар дейміз жаңағы. Дұрыс айтасыз, ол соларды өзгерту үшін бір үлкен заң мақсат керек. Енді қазір осы мемлекет
башысы тарапынан да осындай аномастикалы жұмыстарға назар аударылу да, ол себебі өзіңіз білесіз, осы арымда жылы ұлттық құрылтайда Түркістан қаласында өткенде атап, әсері атап өткен болатын, аномастика саласы жаңағы ағайын туысқандарын есемес, ол мемлекеттің атқаратын жұмысы деп. Сондықтан да ол енді уақыттың еншісінде сол барлығы жақсы болады деп есептейміз, енді жақсы нәтиже күтеміз. Сан қабылданып, қабылданса, ыңғайлы болса, әрине енді жұмыстар жалғасады ғой. Тіпті біздің өзіміздің облыс орталығы, өңіріміздің орталығы Орал алып қояйық. Біз Орал, Орал деп айтамыз. Уральск деп тұрды мысалға. Бір бірізділік жоқ. Иә. Интернет жүйесінен іздесең, Орал өзен десең жоқ, Орал. Река Орал деп іздейді, мысалға. Болмаса, жаңа Википедиясында тіпті қаланың тарихы осыған дейін қақсақ батқан, бұрмаланған тарих Корейдің салуы, отарлау саясатынан басталады. А ол арпарғанда қазба жұмыстары оны 13-14 ғасырға тіретіпсіз ғой қазір тарихшылар. Содан бастамаймыз, біз бертінен 18 ғасырдан бермен қарай бастаймыз. Осының барлығы да аномастикаға тіреледі. Енді ана Уральск деген мысалы Орал облыс орталығы Орал қаласының орыс тіліндегі атауына қатысты айтып отырсыз ғой. Енді қазіргі таңда тіл туралы заңның 19-шы бабына өзгеріс енгізілді. Яғни елді мекеннің атауы қазақша, тек қана елді мекен емес, сонымен қатар жер, су, топонимикалық атаулар болсын, қазақ мемлекеттік тілде болса, тек қана мемлекеттік тілде жазылады. Деген заң бар. Ал енді мысалы өзге тілде болса, онда екі тілде жазылады. Ал атауы қазақ тілінде болған жағдайда тек қана осы қазақ тілінде жазылу керек деген заң бар. 19-шы бап, тіл туралы заңның 19-шы бабы. Несі бір жазда демалысын пайдаланып Түркістанда болған. Түркістан қаласында жаңа Түркістан жөнінде айттың ғой, сонда бас қос деп. Сонда көшедегі атаулар жарнамасы да бар. Жаңағы жер су атаулары бір тілде қазақша мағынамен латын таңбасымен жазылады екен. Басқа жоқ. Бізде екі тілде ғой мысалға. Дүкен, магазин, монша, баня. Көп нәрселер болса екі тілде жазылады да. Осы да кедергі тіліміздің алға қарай жүруіне, аясын кеңеюіне. Енді кедергі дегенде жалпы осы мемлекет тарапынан мемлекеттік тілдің қолданысының аясын кеңейту мақсатында үлкен жұмыстар жүргізілуде бірқатар. Оның барлығы енді тілдің жалпы қолданылуы тек қана мемлекеттік емес, адамдарға да байланысты болғандықтан ол тек қана бір күштеп немесе бір заңдық заңдар қабылдап реформалар жасаудың нәтижесінде дамиды өзгереді деп айту қиындау шығар әрине. Ол біртіндеп уақыт өте келе, яғни мысалы қалай айтсақ енді эволюциялық жолмен дейміз бе, адамдардың өздерінің бір ұрпақтан ұрпақтар жаңағы уақыт ауысқаннан кейін қалыптасады деп есептеу керек шығар. Себебі қазіргі осыдан 30 жыл бұрынғы жағдай мен қазіргі жағдай мүлдем басқа. А енді алдымыздағы 30 жылда қалай болатыны қазіргі жағдайға қарап болжамдай беруге болады деп есептеймін. Халық тұрғындарға байланысты дегеніңіз тікелей шынында да жаңа байқоңысқа қайтып оралайықшы. Байқоңысты қос қазақша мектептің салынуы ол жерде ұрпақтың өсуін көрсеткіші. Бала көп дегенсіз, жаңа 500 деген, 600 деген бала оқиды деп жақалды. Үлкен мектеп және де жақсыған бірінші қабатты. Орыс мектебі де бар екен бұрыннан кетқан. Қазақша мектеп салынып, жол салынып, келіп тұрып жатыр. Сол мысалы деген негізгі қазір енді мысалы тұрғындарымыз, өзіміздің азаматтар, халық тұрғындар өздерінің мысалы балаларын жаңағы тәрбие алған балаларын қазақ тілді мектепке берсе тілдің мәртебесі артады. Әрине. Ол яғни тек қана бір мысалы бір атауды өзгерткеннен көшенің атауын өзгерткеннен қалай енді қалай айтайын әсер
Менімше өзгерткеннің әсері болады жақсы. Жоқ, өзгерткеннің әсері болады ғой, бірақ дегенмен де бұл жерде енді адам ең бірінші адам ғой. Сол адамның рухын басып сайтын атаулар. Өйткені қазір жаңа екі мектеп салын, екі мектеп бар деп айтамыз ғой, балалар оқиды деген. Оларға қараш, мен Трекинде оқиын деген сөз қалай әсер етеді? Мен Байқоныста оқимын деген сөз қалай әсер етеді? Байқоныс өзінің ана тілі, сөз мағынасы сіңімді кәдімгі жүрегіне кіріп кетеді. Ал Трекинаның мағынасы тіпті нашар екен ғой, жаңа сөйлескен кезде біздікі емес. Яғни сонау замандардан қалған отарлау саясатымен қалған аттар бір қамыт сияқты. Ал өзін тәуелсіздіктің аты ол адамға күш береді ғой, күш жігер береді. Ол сол жерге еңбек етсе келеді, гүлдендіргісі келіп тұрады. Әлдеқандай ауылынан бастап өңірін, елін гүлдендіруге атсалса сол балалар. Ол балалардан жаңағы мойнынан қамыт отаршылдық алынғаннан кейін олардан ғалымдар шығады, мықты оқымыстылар шығады, мықты батырлар шығады. Менің ойым солай. Дұрыс айтасыз. Енді сонымен қатар, мысалы биылғы жылы мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту тұжырымдамасы бекітіліп жатыр. 2025 жылға дейін. Яғни қазіргі тек қана ономастикалық атауларға немесе жаңа көрнекі ақпараттар дейміз, оқыту тілі дейміз. Сонымен қатар, мысалы бұқаралық ақпарат құралдарын аясын мемлекеттік тілді кеңейту де мәселесі көптен бері айтылуда ғой. Сондықтан да бұл жерде тек бір басқарманың немесе бір мемлекеттік органның қызметі емес, бүкіл елді қамтитын адамдар, елді қамтитын жұмыс болғандықтан барлығы бірдей атсалысса. Көп рахмет. Бүгінгі әңгімеңізге хабарымыздың да уақыты белгіленген сыныптай сырғып өте шығыпты. Және 13 көшені өзгерту мәселесі айтылды қаламызда. Иә, ол енді өздерінің Орал қаласы әкімі жанындағы ономастикалық нысандарды зерделеу және пысықтау жұмыс тобы бар. Сол жұмыс тобында қаралып, қазіргі таңда қолданыстағы заңнама талаптарына сәйкес ономастикалық атауларды және нысандарды зерделеу жұмыс тобында қаралып, қазіргі таңда көпшілік тыңдалымға шығарғылар келіп отыр. Бірақ жаңағы айтқан министрлік тарапынан біздерге уақытша тоқтатылыс жариялады, сол себепті жұмыс тоқтап тұр. Жақсы, көп рахмет. Қадірлі қалайық, міне ономастика мәселесіне қатысты өңіріміздегі, қаламыздағы, қаламыздың төңірегіндегі жаңалықтарды біліп қалдық. Олай болса, ойымыз ұшқыр, тіліміз таза, рухымыз қашанда асқақ болсын.